Сәлем достар, біз бүгін пленкалық эффектті танысамыз. Ол үшін бізге осындай футаж керек болады. Футажымыздың дауысын басып керек бізге футажды керек жерден қиып аламыз. Бұл футажды үлкен болады, кішкентай болады форматы бойынша, масштаб бойынша. Біз керегімізше оны форматын және көлемін дұрысталып қойып аламыз. Мына жерде масштабты мысалға 150 дейміз. Сосын кейін мына жерде режим смешивания келеміз да экран басамыз. Ағылшынша нұсқада ол скрин деп келеді. Мысалға мына бізде келіп тұрды, әдемі болды. Енді мына жерде көреміз қазір қалай тұрғанын. Басынан бастап қойып көрсек. Мына ойнап тұр. Енді осы футажымызға мысалға осылай да қалдырсақ болады. Бірақ мен сіздерге ұсынарым, одан әсерлі қылып, одан да әдемі болады. Ол үшін біз мына жерге корректирующий слой жасаймыз. Менің настройкаларым. Осы настройкалар бойынша сіздер әркімде әртүрлі настройка болады. Менде әзірге осы настройка болып тұр. Енді осы настройкаларға корректирующий слой осындай эффект қолданамыз. Эффекты искажения преобразовать. Осыған әкелеміз. Әкелгеннен кейін біз мына жерде кішкене қиялымызға қарай өзгертеміз. Положение басталды. Положение кішкене оңға кілтті қоямыз. Содан кейін 540 астыға екінші солға соңғысын үстіге. Бұны бізде ойнап тұр. Енді осыны өшеге бекіту үшін біз бәл ерекшелігімізді временная интерпретация остановка басамыз. Бізде осылай өзгерді. Көрдіңіздер ме қалай? Қандай әдемі өзгерді. Енді осының қойғаннан кейін біз бұны елде жасамас үшін альтты көшіремізді мына жерге қоя саламыз. Осыдан кейін өздеріңіздің аудио жолдарыңызды қойып, әдемі өлеңдеріңізді қосыңыздар болады. Және де біздің каналымызға жазылып, лайк басыңыздар, комментарий жазыңыздар. Енді сіздерге толық нұсқасын көрсетемін қазір. Осындай нұсқада болды. Қайталаңыздар, көріңіздер.